12-ші сәуір ғылым қызметкерлерінің күніне орай ғылымның болашағы жастарда атты көрме ұйымдастырылды. Онда 40-қа жуық жас өнертапқыштың үздік жұмыстары қойылды. Робототехника, экологиялық пайдалы жобалармен әртүрлі бағытты қамтыған бірге жұмыстар. Көрмеге мектеп оқушыларының идеясынан пайда болған саңғырлы туындылар қойылды. Өнертапқыштар қоғам үшін пайдасын беретін құрылғыларды жүзеге асырған. Мәшһүр Жүсіп мектебінің оқушылары киім жинағыш робот құрастырған. Өнертапқыштар күнделікті үй тұрмысындағы шаруаны осы ақылды робот көмегімен жеңілдетуге болады дейді. Ал енді ұялы телефондарымызды алып, роботтар жүйесін жүктейміз. Жүктелген роботтарды қосамыз. Сол жерде өте көп батырмалар көреміз. Олар иконка, шапка, бүтізге тозылған тізім шығады. Бастау киімді шырай бастайды. Төмен, жоғары деген бар. Жоғары ол бір жерге көтереді, төмен бір жерге түсіреді. Содан кейін жинау, итеру деген бар. Роботты оңға солға бұруға болады. Роботты алға артқа жүруге болады. Көрмеге жиналған оқушылардың қарасы қалын, әр туындының өзіндік ерекшелігі бар. Көрермен тарапынан қызығушылық тудырды. Шара соңында оқытушыларға ғылыми жұмыстар бағытында семинар өтті. Мөлдір Сагидолла, Айбек Хазиз, Ертіс ақпарат.